Ой, бермай. Так. Бүгіндікке дейтін кино көріп болдым ғой. Так, ой, хей, бәріңе сәлем, достар. Сендермен бірге бүгін мен, Ринат. Ойбай, қаяқтың Ринаты? А, атың кім еді менің өзі? Ай. Так, а, ей, а, айтпақшы. Ана тісімде жоқ құрсын. Ай, шуақ, қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеода бізді. Ой, мен өзімді таныстырмаппын ғой. Хей, бәріңе сәлем, достар. Сендермен бірге бүгін мен, Айшуақ ата. Чё там, қалайсыңдар, достар? Короче, достар, бүгінгі видеода біздер, в общем дейтін, Майнкрафт ойнайтын боламыз, достар. Давайте лайктарыңызды басып, арнаға жазылып отырыңдар, достар. Менің алғашқы видеом осы әлемдегі. Менің болашақтан келдім, іш пысып кетті. Енді мен осы әлемде сіздерге видео түсіретін боламын. Давайте лайктарыңды басып, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар, достар. Так, короче, бүгіндікке не істейміз өзі? Мен ештеңе бармаймын. Грядка жинау керек еді өзі. Ай. Так. Ай, грядка жинап бір сол. Жақтан бір, достар, мен жаңа Ринат аталарым бар ғой, өздерің көріп жүрген шығарсыңдар. Сол сияқты көп сөйлей алмаймын. Жағым ауырады. Уже жас келді. Ой, құрсын. Мынаның бәрін бүйтіп бүйтіп істеп тастайық. Так, бізде де кеш батып бара жатқан сияқты ғой да. Ой, әкең ау. Бет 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 істеп жібереміз. Так, так, так. Былай, былай. Былай, былай, былай. Достар, в общем, ой, осы менің өмірім. Керемет. Нормально, енді нормально, енді күн көріп жатыр ғой өйстіп. Так, былай. Мынаның бәрін істеп тастайық. Давайте, достар, менің арнама жазылып кетіңдер. Бұл менің арнам. Енді мен осы сияқты күнделікті сіздерге видео шығарып тұратын боламын. Так, мынаның бәрін егейін. Так, опа. Всё, достар. Біз мынаның бәрін ектік. Чё там, е, мына жақта не болып жатыр? Мына жерде мына мына чё там, жігіттер, чё там, қалайсыңдар? Е, кет дедім ғой мен саған. Ой, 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 тыныш, ай, жігіттер, не болып жатыр? А, Айшуақ ата, қалайсыз? Ой, жақсы, чё там? Ой, мен неге сіздер Ринат KZ деп тұрғаныңыз? Ола. А, мен не, Ринаттың аккаунтына кіріп кеттім ба, не? Ой. А, чё там, мен айта беріңдер. А, Айшуақ ата, короче, мына ше, мына мына мал, короче, біздің ауылға келіп жатты. Ой, қайсысы? Мынау, мынау. О, сен ба? Ой, балам, айта бер. Не болып қалды? Айшуақ ата, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Чё там? Айшуақ ата, мыналар мені кіргізбей жатыр ауылға. Мен дейтін кезінде дейтін осы жақтан зат ұрлаған, мені қуып жіберген, бірақ мен ол қателігімді кешір, кешіріңдерші енді. Ой, кешірім сұрап қойсаң болды ғой. А, жігіттер, кіргізіңдер құрсын. Жоқ, кіргізбейміз. Ой, жігіттер. Е, мақұл, кете бер сен, бір кешкен. Ей, братишка. Короче, мен сен қазір ше В общем, зат қылып берем, үй салып берем. Соның үйінің ішіне коттың қысып жатасың, түсіндің ба? Болды, болды, Айшуақ ата. Ой, хей, бәріңе сәлем. Ой, амандастым ба, амандаспадым ба, білмеймін. Короче, достар, мен бүгін анаған, анау аты кім еді, мынау әкең ау, мынау. Короче, ұрлықшы жетелге, достар, бүгін үй салып беретін боламыз. Сендер құротпай лайктарыңды басып, арнама жазылып отырыңыздар. Сосын жетеді бәрі. Бақытты болып кеттіңдер, в общем, достар. Деп қоясың, короче. Достар, короче, біздер мына жаққа дейтін бір дом, кішігірім бір дом салып көреміз. Былай, былай. Так, біздерде топорымызды алып алайық өйстіп. Так, примерно мына жақтан мына жаққа дейін шет мына жазамыз. Ойбай, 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 онды жазып жіберейік. Ей, ей, онды жазылмай ма, не? Ош, онды. А, бәше. Так, онда ше, бүйтейік. Мына жақтан мына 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 ай, мына жақтан мына жаққа дейін шет нөл. О, міне. Так, мына жақтың бәрін бүйтіп тас қылып жауып тастаймыз. Шет 4. Так, шет 4. Шет 4. Шет 4. Мына жақтан мына жаққа шет 4. Все, достар. Короче, дайын. Енді біздерге бір освещение керек. Ол освещениені біздер қаяқтан аламыз? Мына жақта бір сондай бір жарық шығаратын блоктар бар еді ғой. Міне, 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 міне. Так, мына жаққа біреу, мына жаққа біреу, мына жаққа біреу, мына жаққа біреу. Так, мына жаққа өйстіп, өйстіп қойып шығайық. Так, осылай и былай, былай, былай и былай. О, міне, четкий мотки. Осылай бір кішігірім қылып бір істесең, четкий кетеді ғой, четкий. Так, мына бір освещение керек тоже. Так, так, мынау керек емес. Бір ілетін бір бәлелер жасап қояйық мына. Қанша дегенмен қонақ қой. Қонақты, қазақ дейтін қонақты сыйлаған ғой, достар. Осылай и мына жаққа тоже бүйтіп, бүйтіп іліп қояйық. Опа, вот осылай шықты, достар. Давайте, лайктарыңды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңдар, достар. Так, короче, осылай, осылай. Потом мынаны алып алайық, мынаны алып алайық, мыналарды алып алайық. Так, былай, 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 тоқтап, былай. Мынау, мынау жетеді. Мынау, мынау. Опа, все, достар, дайын. Ей, шырағым, ассалаумағалейкум! Братан, ата, красавчик, рахмет сізге, Алла разы болсын. Ой, шырағым, бұл өмірде дейтін жақсылықтарды жасап жүру керек қой. Ай, мен как раз влог түсіріп жүр едім. Сен маған дейтін, в общем, дейтін, в общем, лайк басып, арнаға жазылып кеттің деп айт, давай. Иә, а так все красавчиктар, Айшуақ атаның подписчиктері аман болсын. Ой, шырағым, рахмет. Болды, достар, бүгінгі видео ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға жазылып отырыңдар. Давайте, достар, пока, пока, чао.